Армысыз көрермен, студияда мөлдір Абдырайым назарларыңызға 12 мамыр жұмаға арналған ауа райы болжамын ұсынам. Петропавлда көшпелі бұлт шығады, Қостанайда өткінші жауын жауады, екі аймақта да күндіз плюс 14, түнде Петропавлда 2, Қостанайда 7 градус жылы болады. Көкшетауда қарарлас жауын жауы мүмкін, термометр бағаны күндіз 17, түнде 9 градус жылыны көрсетеді. Павлодарда жауын шашынсыз, күндіз 19, түнде 7 градус нөлден жоғары болады. Орталықта күн бұлтты, Қарағанды мен Жезқазғанда сынап бағанасы түнде 11-12 градус, күндіз 27 градусқа дейін көтеріледі. Шығыста жауын шашынсыз, көшпелі бұлт шығады, Семей мен Өскеменде түнде 9, күндіз Семейде 24, Өскеменде 26 градус жылы болады. Батыста күн құбылмалы, Орал мен Ақтөбеде жауын жауады, ауа температурасы Оралда күндіз 13, түнде 5, Ақтөбеде күндіз 19, түнде 13 градус жылы. Атырау мен Ақтауда жауын шашынсыз көшпелі бұлт шығады, түнде плюс 11, күндіз Атырауда 21, Ақтауда 19 градус нөлден жоғары болады. Оңтүстіктің басым бөлігінде күн ала бұлтты, термометр бағаны Талдықорған мен Қонаевта түнде 14-16, күндіз 31 градусқа дейін көтеріледі. Түркістанда өткінші жауын жауы мүмкін, Қызылорда мен Түркістанда күндіз 33-34, түнде 19 градус жылы болады. Сынап бағанасы Таразда күндіз 31, түнде 16 градус жылыны көрсетеді. Мегапостерге келсек, Шымкентте жаңбыр жауады, күндіз плюс 33, түнде плюс 19, Алматыда күндіз 30, түнде 17 градус жылы болады. Астанада ауа температурасы күнде 22, түнде 9 градус жылыны көрсетеді. Назарларыңызға рахмет, ұлттық арна қосулы болсын.